Так, мына ауылға да келмеген көп болды. Осы ауылға да келіп тұру керек еді. Осы ауылды сағынып қалыппын. Опа, опа. Так. О, міне, менің ескі ютуб хаусым тұр екен ғой. Так, жительдер қайда екен? Олар қазір келетін шығар енді, мақұл. Так, кузница, бәрі тұр екен. О, міне, ютуб хаус. Кеттік, ютуб хаус керек. Хей, бәріне сәлем, достар! Сендермен мен, әдеттегідей, Мелти. Иә, достар, бүгін мен өзімнің баяғы ауылыма келген болатынмын. Міне, ютуб хаусым менің ескі. О, осы жерде отырып тамашаймыз. Ютуб хаус әлі тұр екен орнында. Так, холодильникте дым жоқ. Су ақпай жатыр ғой. Мақұл, так. Білмейтіндер болса, міне, мынау туалет. Мынау, міне, мына жақта зал дей ма, не дейді, ана қонақтар келген кезде отыратын да. Мына жақта диван, екі диван. Және екінші этажға шықсақ, мына жақта менің бөлмем. Мұнда, міне, компьютерім тұр. Так, опа. Мынау менің кроватым. Ал төбеде де кровать бар тағы. Так. Мына жақта тағы да осындай комната бар. Так. Мына жерде де осындай комната бар. Өйстіп, өйстіп, өйтіп кіріп кетесің. Так, енді мына жақта да осы комнатаның бір, короче, сондай ғой. Так, енді үшінші этажға шығайық. Мұнда тағы бір комната и тағы бір комната. Осы жерде да комната бар. Мынау менің полям, достар. Қазір сендерге поляны көрсетемін. Мына жақта екі ворота, мұнда доп тұрады, но доп соқпайды. Мини футбол ма, сондай мини поле. Так, енді деген ауылда жительдер жоқ екен. Неге осы жерге, осы ауылға келдім десеңіздер, ол анау жаңағы хаус, ютуб хауста бар ғой, анау ютуб хаус, ода дым қызық жоқ. Әшейіннен әшейін ол мына жақта жинап қойыпты ғой. Әшейіннен әшейін жүре бересің, дым қызығы жоқ. Давай, достар, активті көтеріп тастайық. Актив түсіп кетіпті ғой кәдімгідей. Достар, давай көтеріп тастайық. Так, енді барайтын да, міне, мұнда тамақ ішесің. Так, не, менде бүгін креатив жоқ. Опа. Так, ешнәрсе жоқ па ана жерде? Мә, дым жоқ қой. Мына жақта бар шығар. Так, холодильникте де жоқ, иә. Опа, опа, телевизор көрейін. Так, телевизор қосылмайды, пульт жоқ қой. Пульт қайда екен? Так, диванда түсіп кетпеді па деп па. Так, опа, қолымды жуып алайыншы. Так, опа, опа. Так, о, и все, кеттік. Енді біздегі қазір не істейміз, достар? Так, бұл жерде әлі ешкім жоқ екен. Опа, опа, опа. Так, кузница да өзгермеген. Бұл ауылда ешнәрсе өзгермепті. Жительдер ертең келетін шығар еді. Бұл қазір кейін, видеодан кейін звондап, олардан сұрайтын боламын. Опа, мына жақтарда ешкім тұрмайды да. Опа, достар, келесі видеода не түсірейін, комментарияға жазып кетеміз, достар. Так, мына жердің барлығын алайық. Опа, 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 өсіп кетіпті. Жительдер жинап қойған, жинап қоймай ма? Так, опа, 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 опа. Так, опа. Так, опа, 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 оп, оп, все, полный. Ой, ё. Так, да, давай, давай, давай. Так, оп, опа, опа, опа. Короче, достар, лайк басып, арнама жазып отырайық. Давайте 1000 подписчикке жеткізейік, достар. 1000 подписчикке жетсек, достар, мен стрим жасайтын боламын. Қызық стрим, бір сағат болады. Так, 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 так. Опа, опа, опа. Так, достар, короче. Короче, достар, сіздермен болған мен, Мелти. Ал давайте, достар, осы видеоға көптеген лайктар мен просмотр жинап тастайық және 1000 подписчикке жеткізейік. Ал давайте, достар, сіздермен болған мен, Мелти. Ал давайте, достар.